learners. I'm very glad to see you. How are you? We are fine, thank you, and you? I'm very well, thank you. Sit down, please. I wish all of you good luck. Балалар орындарыңызға тұрып, мына стикерлер таңдаңыз. Shoes, sticker, take sticker. Сутектік байланыс бүгін біздің тақырыбымыз hydrogen bonding, яғни сутектік байланыс туралы балалар бүгін біз мағлұмат аламыз. Ол үшін біз өткен тақырыптарды есімізге түсіреміз. Бүгінгі біздің тақырыбымыздың мақсаты балалар сутектік байланыстың түзілу механизмін түсіну. Understand the mechanism of hydrogen bond formation. Бүгінгі біздің тақырыбымыздың негізгі жоспары definition of hydrogen bond. Яғни сутектік байланыстардың анықтамасын білу. How hydrogen bond is formed. Яғни сутектік байланыс қалай жүзеге асады. Types intermolecular and intermolecular. Яғни сутектік байланыстың екі түрі бар. Молекулааралық және молекулалық кішілік. Осы туралы біз бүгін түсініп қайтамыз. Одан кейін examples. Water, alcohol, acids, ammonia. Негізгі мысалдар су, алкоголь, қышқылдар және аммония. Unique properties of hydrogen bond is formed. Яғни сутектік байланыс қалай жүзеге асады. Types intermolecular and intermolecular. Яғни сутектік байланыстың екі түрі бар. Молекулааралық және молекулалық кішілік. Осы туралы біз бүгін түсініп қайтамыз. Одан кейін examples. Water, alcohol, acids, ammonia. Негізгі мысалдар су, алкоголь, қышқылдар және аммония. Unique properties of hydrogen bond, boiling and melting points, solidity in water, crystal formation. Яғни балалар біз сутектік байланыс кездегі сол заттың температураға байланысты қайнау температурасы, балқу температурасы және суда еруі және олардың кристалдық торлары бойынша мағлұмат аламыз. How can break the hydrogen bond? Сонымен қатар сутектік байланыстарды қалай бұзуға болады. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсаты. Алдымен өткен тақырыпты есінде түсіреміз. Three question. What types of bond do you know? Өткен тақырып бойынша бала біз қандай химиялық байланыстардың түрлерін білеміз. What forces make atoms attract each other? Сутек байланыстардың арасында қандай күш бар? How can we химиялық байланыстың қандай түрлері бар? In English. Very good. What forces make atoms attract each other? Химиялық байланыстардың арасындағы, атомдар арасындағы қандай күш арқылы байланысады? Электрик forces. Яғни электр желісі арқылы жарайсың. Балалар біз өткен тақырыпты есімізге түсірдік, енді ары қарай. Алдымен біз видеоны көріп алайық. An attractive force called a hydrogen bond can exist between certain molecules.
These bonds are weaker than ionic or covalent bonds because it takes less energy to break these types of bonds. However, a large number of these bonds going on can exert a strong force. Hydrogen bonds are the result of an unequal charge distribution on a molecule. These molecules are said to be polar. If we look at a water molecule, we can see the oxygen atom shares electrons with 2 different hydrogen atoms. So in total, this molecule has 10 protons, 8 from oxygen and 1 each from the hydrogen atoms, and a total of 10 electrons, 2 shared between the oxygen atom and hydrogen atom number 1, and 2 shared between the oxygen atom and hydrogen atom number 2, and the other 6 non-shared electrons from the oxygen atom. So this water molecule is electrically neutral, but it has a partial positive side, the hydrogen side, and a partial negative side, the oxygen side of the molecule. The electrons are not shared equally within the molecule, as they have a higher probability of being found closer to the nucleus of the oxygen atom, giving that end a slightly negative charge. So the hydrogen atom's end of the molecule will have a slightly positive charge. These charge ends weakly attach the positive end of one water molecule to the negative end of an adjacent water molecule. When water is in liquid form, there are a few hydrogen bonds. Solid form, many hydrogen bonds, and when water is steam or gas, there are no bonds because the molecules are too far apart to form any bonds. Hydrogen bonds only form between hydrogen atoms that are covalently bonded to an oxygen, nitrogen, or fluorine atom. Hydrogen bonds are also important in the structure of proteins and nucleic acids, which we will cover in later videos. So now we know that water molecules are polar, or have a slightly positive and slightly negative end. And in fact, many lipids, or fats and oils, are not polar, so their molecules share electrons equally in their bonds. So these are non-polar molecules. This means that when water and oil come together, they do not form bonds with one another. Even when we try to mix them, the water molecules will eventually separate because their polar molecules are attracted to one another and will form hydrogen bonds, which will separate the water and the non-polar oil molecules. And that be the basics on hydrogen bonds. Okay. What do you think about video? Video туралы ойларыңызды айтыңыздар. Can I say the definition of hydrogen bond? Sandra? Hydrogen bond is the strongest type of the intermolecular bonds. To this bond, for until occur between two molecules, we need first one molecule having a hydrogen atom covalently bonded to fluorine, oxygen, and nitrogen, and then a second molecule having these atoms lone pair of electrons. Thank you very much. Өзіміздің қолды тапқанымыз кәне? Енді тағы да не туралы айтып болады видеода? What do you think about video? Sandra, Sultan. Please. My opinion about this video is very interesting and useful. And there are a lot of chemistry formulas that are useful for us. Okay, very much. Irshad. Can I say about physical properties of hydrogen bond? Hydrogen bond have 4 properties. The first property is low molar mass liquids and easily compressed gas such as ammonia, hydrogen fluoride, water, and ethanol. The second property is some alcohols and acids can be dissolved in the water. And the third property is high boiling and melting temperatures. For example, for water it can be 100 degrees of Celsius, and for ethanol it can be 78 degrees of Celsius. And fourth and the last property is hydrogen bonds can make a crystal form when crystal. Жарайсың, молодец. Мен қазақша айтатын болған ма? Қазақша. Студент байланыспен не туралы айтты видеода? Кәне айтамыз. Диана, сен айта қойшы қазақша.
байланысады. Оттек, фтор және ион атомы бар. Азот атомы бар. Азот атомы бар сутекті байланыс болып табылады. Дельта плюс зарядтау сутегі атомдар өте жоғары байланысты қалыптастыратын осы үш атом. Балар, сутектік байланыс, бағана жерде көргендей, су молекуласындағы оң зарядталған сутегінен теріс зарядталған оттегі. Яғни бұл екі су молекуласы бір-бірінен қандай байланысады екен? Сутегі. Себебі оттегі теріс зарядталған, сутегі оң зарядталған, екеуі бір-біріне тартылып сутектік байланыс түзетеді. Одан кейін май мен су араласты ма балар? Неге араласпады? Себебі су молекулалары олар полюстар, май молекулалары олар полюстар. Яғни майда бар полюс жоқ. Ода ондай зарядталған бөлшек жоқ. Сол үшін ол су молекуласымен реакцияға түспейді. Ал неге ол спиртпен араласа алады? Кім жауап береді? Себебі спирттің де сутектің, одан кім айтқандай полярлы бар ма спиртте? Сол үшін ол су молекуласымен сутектік байланыс түседі. Жарайсыңдар балар? Let's learn the new terms. Жаңа терминдермен танысамыз балар. Repeat after me. Together. Share. Attract. Hydrogen bond. Hydrogen. Covalent bond. Intermolecular. Intramolecular. Opposite. Neighboring. Very highly. Share дегеніміз бөлісу, attract дегеніміз тарту, hydrogen bond сутектік байланыс, hydrogen сутегі, коваленттік байланыс. Қаншасын жаттап аламыз. Жарай ма? Енді балар осыған байланысты тапсырма орындаймыз. Молекуларалық жауабы қайсы? Интермолекулар. Тарту. Нұрай. Тез. Сутек байланыс связь. Ковалентный баланс. Кирилл Владимировна. Өте жоғары. Сутекті байланысты анықтамасын айтасыздар. Сутекті байланыс қалай жүзеге асатынын айтасыздар. Сутектік байланыстардың қандай бөлінетінін айтамыз. Жоқ болып. Сол үшін тез тапсырманы оқимыз. Like I said before, as we saw in the video of the physical properties of hydrogen bond have 4 physical properties. The first property is low molar. The first and the main property is the low molar mass liquids and easily compressed gases such as
ammonia and water, ethanol, and hydrogen fluoride. And the second property is high boiling and melting temperatures. For example, for water, it can be 100 degrees of Celsius, and for ethanol, 78 degrees of Celsius. And the third property is some alcohols and acids can be dissolved in the water. Кейбір түрлерінің моделдерін сұйықтарды оны ерітуге болады. Кейбір қышқылдар мен спирттерді суда ерітуге болады, және олардың қайнау температуралары жоғары болады. Мысалы болғанда кристалдар пайда болады. Жарайсыз, отыра ғой. Time is over. Уақыттан аяқталды балалар. Келеміз. One is the strongest type of the intermolecular force. For hydrogen, for this bond, to occur this between two molecules, we need firstly one molecule having a covalently bonded atom to fluorines, oxygen, and nitrogen, and then second molecule having these atoms with an available lone pair of electrons. Very much. Thank you. Стик байланыс бізде ол ең күшті молекулааралық байланыс болып табылады. Бізге оған оны айту үшін фтор азот, оттек, үш электр тегістілігі ең күшті элементтер қажет болады. Sit down, please. Hydrogen bonds can be divided in two types. It's intramolecular and intramolecular. Intermolecular exists between with same the types of molecule. If the intramolecular is between different molecules with atoms. Excellent. Мына жерде біз молекула аралық және молекула ішілік сутекті байланысты көріп тұрмыз. Молекула аралық байланыс дегеніміз ол молекулалар арасындағы сутегі байланыс болатын молекулалар аралық байланыс. Молекула ішілік. Молекула ішілік ол молекулалар ішінде болатын байланыстар. Жақсы, жарайсыз, отыра қойыңдар. Water is an octane hydride consisting of an oxygen atom that covalently hydride to the hydrogen atom. Water is H2O that is clear and colorless. Енді барлықтарыңыздарды мен жіберген ссылка арқылы Google формына кіріп, тест тапсырамыз десеңіз осы тақырып бойынша. Мұндағы сұрақ 3 минут уақыттан беріледі. Is over. 15 оқушы жауап берді. Уақыттарыңыз бітті ма? Осылай шығара береміз. Аяуын 7 балл, 8 балда Рамазан 6, Амир 7, Амира 7, Айдана 5. Яны осы балл бойынша балар сіздердің бағаларыңызды қояды. What useful thing did you get from today's lesson? Бүгінгі сабақта не қызық болды? In English, please. Stand up, Nuray. Stand up, please. In English. I got a lot of information, useful information, especially about hydrogen bond and ionic bond. They were so useful for me, and I will use it in the future. Maybe. Thank you. Sit down, please. Aslıcan, stand up, please. In our lesson today, we know about the hydrogen bond, and that hydrogen bond divided
two types. It's intramolecular and the intermolecular. It was very interesting for me. Thank you very much. Today I learned a new word, new formula, and I know the definition for hydrogen atoms and hydrogen bonds. Thank you very much. Al Қазақша кім айтатын олар? Сен айта ғой. Олардың арасындағы молекула және молекула аралық байланысы қызық болды. Тағы жылы шатамыз кәне? Рамазан. Қазақша. Кезеңе дейін қазақ. көп пайдалы заттар үйренді, қызықты болды. Рахмет. Үйреніңіз. Сабақ өте қызық болды. Рахмет сіздерге. Жұмыс істеген қызық болды сіздерге. Bye.